Parlament Meclisi мен мәслихаттардың сайлауына ел аузында билік партиясы атанып кеткен аманаттықтар да өз тізімін ұсынды. Аманат партиялық тізіммен мәжіліс депутаттығына 90 үміткерін, бір мандаттық округтер бойынша 29 кандидатын ұсынды. Аманаттың тізімін ақын Ренат Зайытов, экс-министр Асхат Аймағамбетов, журналистер Мақсат Толықбай, Нартай Аралбай, Максим Рожиндер толықтырды. Бүгінде партияның 800 мыңнан аса мүшесі бар. Астанада Аманат партиясының 25-ші съезі өткен еді. Аманат партиясының кезекті съезі алдағы сайлауға ұсынылатын үміткерлер тізімін жасақтауға арналды. Айта кету керек, партияның бұл съезі бұрынғыдай емес, жаңа форматта креативті түрде өтті. Сағатта оқылатын баяндамаларды мемлекет басшысына деген сүйіспеншілігін жарыса айтатындарды бұл жолы көрмедік. Тіпті партияның ақсақалдарына да сөз бұйырмады. Мұнымен билік партиясы жаңа Қазақстан жасап жатқанымызды дәлелдегісі келді ме, кім білсін, сөз жастарға берілді. Қысқа және нұсқа айтылған сөздерден соң басты мәселе сайлауға кімдер түсетіні мәлім болды. Аманат бұл сайлауға қымсынбай парламент мәжілісіне партиялық тізіммен 90 кандидатын ұсынса, бір мандаттылар саны 29 үміткерді құрады. Онсыз да мәжілісте көп орын алып келген аманаттықтар бұл жолда басым дауыс жинау үшін аянатын емес. Енді аманат әрине басымдық танытуға біз жұмыс жасаймыз. Бірақ оның барлығын халық шешеді, сайлаушылар шешеді. Халыққа өзіміздің қажет екенімізді елге сайлаушыларға дәлелдейміз. Барлық партия мені, барлық партия басты бәсекелес деп аманат есептейді. Аманат басты бәсекелес деп барлық партиялар есептейді. Аманаттықтар бұрынғы Нұр Отанды жоққа шығарып, партияның түбірімен жаңарғанын жарыса айтып жатты. Партия серкесі де осындай пікірде. Өткенімізде сабақ алып, өткеніміз қателіктерімізді мойындауға біздің парасатымыз жетті деген сөзді мен айттым жаңа баяндамамда. Одан артық мен ештеңе айта алмаймын. Сондықтан құлады, құламады деп айтпаймын. Себебі аманат бұл жаңарған, жаңа азаматтар келген, жаңаша өзінің ұстанымы бар. Бүгінде нақты істерге көшкен, ұрандатудан нақты істерге көшкен партия. Айта кету керек, аманаттың тізімін партия төрағасы Ерлан Қошанов бастап, ақын Ринат Зайытов, экс-министр Асхат Аймағамбетов, журналистер Мақсат Толықбай, Нартай Аралбай, Максим Рожиндер толықтырды. Арасында экс-депутаттар да жоқ емес. Биліктің әрекетін ашына сынап жүретін ақын Зайытовтың билік партиясының тізімімен депутаттыққа түсіп жатқаны сұрақ тудырады әрине. Ринат Зайытовты мен 15 жыл бұрын танимын. Бұрыннан бері замандасымыз, сол себептен пікірлестік, біздің ойымызбен, біздің бағдар бағдарламамызбен таныса келе ол айтты, мен бұл сөзсіз қосыламын деді. Осы уақытқа дейін бір мандаттық мажоритарлық жүйемен түсем деп отырған адам едім. Сонан кейін осындай ұсыныс болғаннан кейін бірігіп жұмыс істейік деген ұсыныс болғаннан кейін қазір келдім. Егер аманат партиясы қажет еді, осындай біздің қатарымызда адам керек дейтін болса, құбағып мен де қуаныштымын. Экс-министр қазірде жоғары оқу орнының оқытушысы Асхат Аймағамбетов пен журналист Мақсат Толықбай үшін депутат болу арман ба? Ал Әзілкеш Тұрсынбек Қабатовқа партия неге мандат ұсынбады? Халық үшін жұмыс істеу ол әрқашанда үлкен жауапкершілік. Халық үшін жұмыс істеу ол әрқашанда үлкен мәртебе. Жалпы енді мен әзірге депутаттыққа дайын емеспін. Өзім сахна бар, көрерменім бар. Сондықтан да маған әлі жасым 40-қа келіп жатыр. Өзім жоспарым бойынша ойлайтын 50 жасқа дейін сахнада жүрсем, одан ары қарай көре жатармыз. Ұсыныс жатқанда енді ұсыныстар өте көп түсті. Оның ішінде бірнеше партиядан да округтың мандаттарын да түсіңіз деді мажоритарлық жүйемен. Сондай ақ аманат партиясы бір мандатты округтен 29 үміткерін ұсынып отыр. Бұл тізімде экс-депутаттар Еділ Жаңбыршин мен Нұртай Сабильяновты көзіміз шалды. Осылайша партия тізімді 75%-ға жаңарттық деп отыр. Еске сала кетейік, сайлаудан соң мәжіліс депутаттарының 70%-ы партиялық тізіммен, 30%-ы бір мандатпен жасақталады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.